жаңа қойындар колбасасын бәрін алып өсімге дейін қоймайтын кісілер биыл өлді ғой жаңа таңғы асын қажетін алып сөйткенде мен бұл масқара қалған ғой құмшекетті көтеріп кеткеніңізді айтыңызшы сол жерде қайтадан ұстап баратқан кезде бірдеңе не айтты дедіңіз сол кезде таңғы асын таңдап қатысы жоқ жаңағы сөйтіп алып кетті сол бойынша сонсы бәгінен күмшекет түсіріп жатырмыз түрлі нәрсе түсіреміз ғой енді арқылы қойып тұрады жаңағы екі жігіт жігіттердің жүгін деп жігіт емес шалсыз екі шал адам жоқ қой ол уақытта иә жастардың бәрі кетіп қалған соны арқалап жаңағы таразға кеп барып қайтадан бәгінге басып алады екен оны неге өйтетінін білмеймін жаңағы бір қап құмшекерді арқама салып қиястым таразға салуым керек қой енді таразға кеттім де қайтадан кейін қарап қайтыппын ғой бәгінге қарап алып кеттім ғой сөйтсем қыстабай құсабай деп айқайлап жібердім жаңағы бір адам артыма қарасам жаңағы былай артыма қарасам сол кісі не деп сөйдім қай қыпырасың деп сөйдеді таразға сал деп сөйдеді неғып әкетіп барсың деп сөйдеді жылап қойып жібердім жаңағы жаным неғып кеткен деп еді күйеуім өлген деп біледі ғой бәрін де біледі жаңағы жаным сол екеуін сол үш ай мәнін жедік үш ай істепті сол жерден кейін соғысқа алып кеткен жылап қойып едім арқамнан қағып жылама жылама деп жаңағы бейшара арқамнан қағып жаңағы таразға әкеліп салдырып қиялмен әкете бергенсіз ғой жаңағы таразға иә қиялмен таразға әкеп қоямын деп қайтадан алып кеткен ғой ана деп ойлаймын деп сөйтіп жүргенде осыны осы бір екі нәрсе тидім ғой жоқ қой кім тұрғандай бейшара қарсы жерде сөйтеді бүйткен жерден тек бір екі нәрсе тисейші деп сөйтеді құдай сол қатын алып он бес немен он бес қатын алған сол иә сол он бес қатыны өз қатынымен тартады жаңағы өзі тауып қойып өзінше жаңағы соны тие бердіңіз ба жоқ айтайын да пиянчик тимеймін дедім айттым арақты көп ішетінмін бірақ мен айттым сонша қатын қойып беріп ол сонда менімен он бес болайын деп тұр ма қатын алланың қатынын бәрін білемін неге бала сол баласымен қатындарды қоя береді жаңағы тағы әбден жаңағы бұзып кеттім ғой қалай сіз тұрақтап қалдыңыз енді вот поп милицияда істеді ол кісі милицияда иә милицияда істеген бәрін істеген ол кісі жаңағы конфискацияға қатысып осы жаңағы байларды жаңағы қамап қояды екен да иә шетінен аттарын атап шақырады екен ғой сол кезде бір біріне дейді ғой иә сөйтеді екен жаңағы соны сөйтіп жаңағы сөйтіп жүргенімде жұмыс қиын бір күні жаңағы өтештің атасы айтты қарсеріп сөйтіп бүйтіп жүрмесен бір екіні тисейші деп сөйтеді құдай сол пиянчик емес ол басын қойшы деп сөйдім жаңағы қойдырамыз арақты қояды енді қоятын шығар енді жасты келіп қалды ғой өзің деп сөйтеді жаңағы диктейінен бір көшіп келесің де сыр мінез адам деп сөйтеді жаңағы сосын жаңағы мен жұмыс шығармай шығармайды ғой бұл деп сөйдім айттым жаңа жұмыстан қатысып енді соған тигім келді сөзім сосын жұмыстан шығармайды ғой дедім доғызымен шығып ойбай күндізін істейтін күніміз болады жаңағы сосын жаңағы мен доғызымен шығып сөйлесем деп сөйтедім мақұл дейді мейлі ондай болса өзің біл деп сөйтедім сөйтіп ертеңіне ма он ертең мына кетті қа бірінші есікке барасың доғызға бар деп сөйтеді сөйлесіп келдім деп сөйтеді жаңағы сосын жаңағы есікке келсем жаңағы тұрған бәйбішелер отқан екен жаңағы жаңағы туған қайнағасы ғой жағы соған тигізіп жүр маған енді сосын жаңағы келісімде отырған екен ана есікке кіре бер деп сөйтеді кірдім жаңағы атымды да сұраған жоқ фамилиямды сұраған жоқ бізден он бес күнге билетіне жазып кетті сосын алдында келді он бес күнді бітіріп қайтып келдім келе мен бір апта жүрген тағы беруге болмайды деп сөйтеді сосын жаңағы тағы да сол жұмысқа шықтым ертеңіне бір жаман сәл нәрсе себепші болады екен ғой ауырғанда жаман ауырдым сосын контрге обедке келіп тұрамын жаңағы начальнигіміз келіп қалды қыстабай неғып тұрсың жә түрің жаман ғой деп сөйтеді ауырып тұрмын деп сөйдедім ауырып тұрмын деймін тұр больницаға бар доғызға бар барсы деп сөйтеді мен жүре жаман ауырып тұрамын бардым жаңағы бірден жиырма күн болады доғызды жиырма күнді бітіріп келдім келгеннен кейін сосын жаңағы осы көрттің бір жерінде әйтеуір осы сол жерге жіберді қағаз жазып жатыр сосын жаңағы ысманның өтештің күйеуіне келдім жаңа үйге келдім жаңағы тұрғанбайдың баласына кейін тұрғанбай жаңағы баласын қосып жіберді пәлен есікке барасыңдар сол жерге барыңдар деп
сосын барып жаңағы тоғыз барсақ бір әбден өзін өзін бояған бір жас әйел есік алдына шығып тұрған екен. Сосын Ұсман дедім, осы болмас деген тоғыз қайым деп келді. Кеше ол бізді күтіп тұрған екен. Сосын келіп келгеннен кейін неғып жүрсіңдер осындай осындай деп десе, кір үйге деп сен тұр бияқта мама кірсін деп. Кірдім жаңағы ешнәрсені көрген жоқ, тұрдым да қылған жоқ. Не неғылды? Түп обошқа да жарамайды деп сөйдетті. Обошқа қағаз бет, обошқа да жарамайды деп.